бұл мораторий бизнеске бірінші кезекте әкімшілік жүктемелерді азайтады статистика бойынша 2013 жылы 200 мұнға мыңға тексерулер болған жыл сайын өңірлік және республикалық деңгейдегі барлық бақылаушы органдармен орта есеппен осын шама тексерулер жүргізілікті. бұл реттік тексерулер бір ай уақытқа созылады ал бұл өз кезегінде үлкен шығындарға алып келеді жүргізілген тексерулер нәтижесі бойынша көп жағдайларда заң бұзушылықтар анықталмайды анықталған жағдайда да бұл заң бұзушылықтар халыққа тұтынушыларға тікелей қауіп төндіретін техникалық сипаттағы заң бұзушылықтар болмақ біз қазір жұмыс істеймін оған қандай ұсыныстар керек о, о қалай келешекте жұмыс істейтінін біз қазір осылың оңтүстік оғысты әр сала бойынша бізде комитеттер бар соған соларды ма, бірлесіп жұмыс істейміз әр мынау ұсыныс ұсыныстарыңыз болсын пікіріңіз болсын ә, бізге палатаға келіп соны бірлесіп жазсақ қазір бізге о, оны біз өзіміз жазбасақ оны бізге ешкім жазып бермейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасының орынбасары палатаның мемлекеттік органдармен бірлесіп кәсіпкерлік қызмет саласын бақылау мен қадағалауға қатысты қолданыстағы заңнамаға қажетті толықтырулар мен өзгертулер және заңдар мен жаңа тәсілдер дайындалатынын мәлімдеді мемлекет басшысы бұл мораторийдің қазақстанда кәсіпкерлік қызметті дамыту үшін қажетті жағдайды түбегейлі жақсартуды қамтамасыз ететін, атап өтетінін ескерсек бұл мораторий өз бизнестерін дөңгелетіп отырған әрбір қазақстандық үшін нақты көмек сол арқылы қазақстанның дамыған 30 елдің қатарына енуіне алғыс шарттың бірі болмақ талғат